Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, өздеріңізбен бірге әдеттегідей Мейрам Гүлмәдәлі және бұл басты тақырып. Бүгін бізге студиямызға қонаққа парламент мәжілісінің депутаты Қайнар Абасов мырза келіп отыр. Қош келдіңіз Қайнар аға студиямызға. Біздің бүгінгі талқылайтын мәселе ол министрліктің ауыл шаруашылығы министрінің, иә, мәжіліс қабырғасында жасаған баяндамасына қатысты, оның ішінде мына ауыл шаруашылығы саласында жасалып жатқан жобаларға қатысты. Министрдің баяндамасымен толық танысып шықтым. Енді соның ішіндегі бірнеше мәселе мені толғандырады. Сіздің пікіріңізді білгім келеді. Бірінші, ол кісі айтты, көктемгі егіс жұмыстарына дайындық мәселесі министрліктің толық қадағалауында деді, және қазірдің өзінде Алматы, Жамбыл, Қызылорда және Түркістан облыстарында басталып кетті деді. Егін егу басталды деді. Қазіргі таңда 181,2 мың гектар жерге егін егілді деп айтты. Енді мынандай мәселе, осы уақытқа дейін көтерілген негізгі сауалдардың бірі осы егін егудің сәл кешігуі ылғи, өйткені оған бөлінетін субсидияның кеш берілуі болатын. Аталған мәселе министрдің тарапынан көтерілген жоқ. Бірақ сіздердің осы тараптарыңыздан бұл мәселе көтерілді ма? Және министрдің берген егін егуге байланысты берген баяндамасы көңілдеріңізден шықты ма? Енді екі жақты ой қалдырды бүгінгі баяндама. Бірінші қуантар мәселе, ауыл шаруашылық министрінің бюджеті нақтылау барысында 300 миллиард теңгеге жуық өсіп отыр. Оның ішінде субсидия мәселесі, несиелеу мәселесі жан-жақты қарастырылған. Мемлекет басшысының берген тапсырмасы бойынша толыққанды ол қаржыландыру мәселесі шешілді. Бірақ жаңа өзіңіз айтпақшы, әрбір нәрсенің өзінің дер кезі болады. Көктемгі дала жұмыстарын күзде қаржыландыру керек. Яғни шаруа ол дайындан, қыстың күні дайындалып, көктемде егіспен айналысу керек. Бүгінгі таңға енді қаражат бөлініп, енді ол шаруаларға әлі несие мәселесі енді жетіп жатыр. Оңтүстік өңірлерде қарқынды түрде жұмыс басталып кетті. Енді министрліктің айтуынша, бүгінгі таңға олар айтылып отырған негізгі мәселелердің түбегейлі шештік деген сөзін айтты. Бірақ енді бұның арғы жағында, өзіңіз білесіз, соңғы жағдайларға байланысты ең бастысы азық-түлік бағасының тұрақтылығы. Оның тікелей осы көктемгі дала жұмыстарының өтуіне байланысты, соның негізгі нәтижесі болып осы азық-түлік бағасының соғады. Ол бойынша тіке қойылған сұрақтарға әрине ойдағыдай жауап аламадық бүгінгі болған отырыста. Министрлік тарапынан істеліп жатқан іс-шараларды қысқаша баяндама өтті. Но бірақ енді бұл бағамен күресудің бірден бір күресі, яғни ол ауыл шаруашылық тауарлар өндірісін ұлғайту. Тек қана осы шешу. Басқа шешім, мемлекет басшысы өзінің жолдауында айтты, бұл уақытқа шейін біз қолданып келген шектеулер олар бағаны тежеп ұстай алмайды. Ол уақытша шаралар. Сондықтан бұның негізгі түбегейлі шешу үшін біз өзіміздің ауыл шаруашылығымызды келесі деңгейге көбейтуіміз керек. Ол үшін әрине алдына қойылып отырған мақсат үлкен ғой. Біздің бюджетімізде бүгінгі таңға жалпы ішкі өнімнің ішінде ауыл шаруашылығы өнімі 10%-ға да жетпесе, дамыған елдерге 30%-ға шейін жетуіміз керек. Сондықтан әлі ауыл шаруашылық министрлігіне атқаратын қызметі мойнына ісі өте көп. Дегенмен жаңа субсидия мәселесіне келетін болсақ, жаңаға аталған мәселе әлі бар ма? Бұл әлде толығымен шешілді деп ойлайсыз ба? Уақытылы беру субсидияны, әсіресе егіс жұмыстарына уақытылы беру. Сіздің пікіріңіз? Министр мырзамен осыдан наурыз айының бас жағына кездесу болған кезде, бұл мәселені көтерген кезде, олар мұны кейінгі берген қаражат, екінші жылы 70 миллиард ол біріншіден ұзақ мерзімде қаржы болады деген уәж айтты. Және де субсидия беру уақытын өзгерту мәселесін, яғни дер кезінде беру мәселесі көтеріледі. Бірақ енді ол бір күнде ол мәселені бір күнде шешуі мүмкін емес. Сондықтан министрлік тарапынан бұл қолған проблеманы оларды көріп жатыр. Мемлекет басшысының тікелей қадағалауында отыр. Сондықтан бұны өзгертпей ауыл шаруашылығында өнімділікті көбейтіп түбегейлі өзгеріс беру мүмкін емес. Әр нәрсе өз кезегімен болу керек. Түсінікті. Тағы бір мәселе, субсидиялауға қатысты. Субсидиялаудың жаңа тетігін енгізудің мерзімін біз 2023 жылғы 1 қаңтарға ауыстыру туралы шешім қабылдадық деді. Демек, биылғы жылы бұрынғы ескі тәсілмен субсидиялау жүргізіле береді.
Сіз қалай ойлайсыз, осы субсидиялаудың жаңа тетіктері? Мұны сұрап отырған себебім, сіздер Аманат партиясының депутаттары үнемі бірге жұмыс істейсіздер, иә, министрлік өкілдерімен. Жаңа тетіктері қалыптасқан мәселелерді шеше ала ма? Субсидиялаудың жаңа тетіктері. Бірақ бұл әлі енгізілген жоқ. Біз енді бұл бойынша қызыл талқылау болды. Иә. Наурыз айының бас жағында министр мырза бізге келіп концепцияны таныстырып, ол бізді қолдау таппады. Таппады. Біз өйткені осы Аманат партиясының депутаттары қолдауына қойған мәселеміз ең бірінші ол мойнымызға алған міндеттемелерді орындауымыз керек. Өйткені көктемгі дала жұмыстарының алдында барлық субсидияларды қысқартып, оны жаңа бағдарламаға өту шаруаларды былтырғы өзі қуаңшылықтан зардап шегіп отқан шаруаға жылған жұдырық болар еді. Сондықтан ол енді естуші мемлекет дейміз, мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша. Yeah. Және министрлік өз тарапынан бұл жаққа түсіністікпен қарап, кейінге шегерілді. Бірақ енді өзіңізге жаңа алдында айтып өткендей, біз ауыл шаруашылық түрі... Демек, бұл сіздердің ұсыныстарыңыз бойынша, ұсыныстарыңыздың негізінде кейінге шегеріліп отыр, иә? Біз де осындай ұсыныс бердік. Енді министрліктің өзінде ұстанымы болу керек. Енді әргімен бұл жұмысқа біткенске еге көп болады. Түсінікті. Енді тағы бір мәселе, саланың тұрақты жұмыс істеуі үшін және бюджетті нақтылау кезінде шамамен 140 миллиард теңге сомасында қосымша субсидиялар бөлінетін болады деді. Пысықталып жатыр деді бұл, иә, бұл мәселе. Және олар өткен жылғы пайда болған берешекті өтеуге бағытталатын болады. Сондай ақ ауыл шаруашылығы өнімін өндіру кезінде пайдаланатын тауарлық материалдық ресурстарға бағаның артуы салдарын жояды дейді. Демек, бұл бұрын беріліп келген субсидиядан бөлек қосымша субсидия, иә, былтырғы қалыптасқан жаңағы шығынды өтеуге. Қажет па бұл сіздіңше? Әрине, жылдан жылға министрліктен қарыз қалатын. Ол әр субсидияның әр түрлі бар. Несие пайызын субсидиялау, тыңайтқыштарға субсидиялау, және де әр түрлі субсидиялар бойынша қарыздар қалып отырған. Былтырғы енді өзі қуаңшылықтан зардап шеккен шаруаларға, егер олар былтырғы шығын өтеуге көмектеспейтін болсақ, биыл жағдайлар одан бетер қиындап шығады. Сондықтан мына соңғы субсидияда үкімет енді естуші мемлекеттігіміз бұл бірден бір мысалы. Кешегі сол біз өңірлерді аралаған кезде шаруалардың жанайқайының барлығы бірі тыңайтқыштардың, қосалқы жабдықтардың, ұрықтың қымбаттауына байланысты қаражаттың тапшылығы. Мемлекет тарапынан бұны түсінушілікпен қарап, бүгінгі министрдің баяндамасында қосымша қаражат бөлінді деді. Және бүгін бізге қарауымызға мәжіліске бюджет нақтылауы келіп түсті. Оның ішінде бір көзбен қарап өткен жаңа айтқандай 200-300 миллиардқа жуық ауыл шаруашылық министрдің бюджеті ұлғайып отыр. Оның ішінде жаңа отырған қарыздар және жаңадағы несиелендіру және жаңа субсидиялар бойынша қаражат қарастырылып отыр. Сіздіңше, иә, субсидиялауға қатысты әлі талқылау бар. Сіздіңше, қандай шарттар бойынша берілгені дұрыс? Бұл жерде енді қоғамда әртүрлі жағдайлар болады, бірақ биылғы жағдайда біз өз тарапымыздан субсидия қалдыру керек. Не үшін біз ондай сұраныс қойдық? Өткенде жаңа атап өткендей, шаруалардың пандемия болды, пандемия деген қуаңшылық болды. Бірінен соң бірінге қиналып келген шаруаға бұл жұғырылған жұдырық болар еді. Сондықтан енді жылдан бастап әрине біз жан-жақты қарастыруымыз керек. Жаңа жоғары айтқандай, дамыған елдердің ішкі өнімінің 30%-на шейін ауыл шаруашылық өнімі басып отыр. Дамыған елдердің. Біз солардың қатарына қосыламыз деп отырмыз. Ауыл шаруашылық біздің потенциалымызды дамыта отырып, экономикамыз жаңа драйвер қыламыз деп отырмыз. Сондықтан ондай қаражатқа жеткізу үшін, егер бүгінгі таңға 6 триллионнан ар жығылып отырсақ ауыл шаруашылық өніміміз, біз оны бүгінгі таңға 2-3-4 есеге шейін арттыруымыз керек. Ол үшін қаражат керек. Тек қана ол бір мемлекеттің қолынан бұны толығымен қаржыландыру мүмкін емес. Бүгінгі таңға ауыл шаруашылығын екінші деңгейлік банктер қаржыландырмайды әртүрлі себептермен. Және де бұл инвестиция тарту мәселесі ол да мынау тұрақтылық болмағандықтан ауыл шаруашылығын қолдауға онша қызықшылық жоқ. Енді осыны тетіктерді дамыту үшін жаңа субсидиялық қаржы тарту үшін министрлік өз тарапынан ынталандыру шараларын қолдану керек. Яғни бүгін қолында 500 миллиардты пайдалана отырып, қосымша қаражат несиеге тарта отырып, бүгінгі таңға тек қана көктемгі дала жұмысының қажеттілігі 1 триллион теңгеден асып түседі.
Биылғы енді бұл уақытқа шейін болмаған қаржы бөлінді. 140 миллиард теңге кең дала бағдарламасы бойынша 100 миллиардқа жуық азық-түлік корпорациясы қаржыландырып отыр. Соның бары әрине қомақты қаржы, но бірақ оның өзі жеткіліксіз. Тек қана барлық ауыртпашылықтың бәрі мемлекеттің бюджеттің мойнына іліп қою, онымен біз проблема шеше алмаймыз. Сондықтан бұл жерде инвестиция тарту дегеніміз тек қана ол жаңа жұмыс орнын ашу емес, айналымдағы капитал. Яғни біз сатып алу, өткізу тетіктерін қарастыруымыз керек. Және де біздің бүгінгі таңға болып отырған шектеу саясаты бойынша одан кейін кетуіміз керек, өйткені оның болашағы жоқ. Және де біздің өзіміздің отандық өндірушілерге қолдау көрсету. Яғни менің ойымша бұл жерде ауыл шаруашылығында үлкен кешенді жұмыс жүру керек. Тек қана бұл өсіріп дала жұмыстарын ғана емес, сонымен терең өңдеу арқылы, сол арқылы ягрлық кәсіпорындарды дамыта отырып, сол арқылы қаржыландыру тетігін қарастыру керек деп ойлаймын. Терең өңдеуге көбірек субсидия беру, иә? Мысалы, терең өңдейтін кәсіпорындардың көбейту деген сияқты, иә? Ол терең өңдеуші кәсіпорындар, олар ең бірден бір ауыл шаруашылығының өнімінің көбеюіне мүдделі. Мүдделі, иә. Өйткені олар шикізатқа мұқтаж. Сондықтан солар арқылы қаржыландыру отырып, бұл қосымша қаржы тетіктерін қарастыруға болады. Соларға енді бүгінгі күні кеше ғана Атамекен ұлттық кәсіпкер палатасында осы өңдеу мәселелері бойынша және біздің отандық азық-түлік өндірушілері бүгінгі таңға өндіріске дайын, бірақ өткізу проблемалары бар. Егер сол жағына мемлекет қолдай отырып, солар арқылы егер қаржыландыру шаруаларды, ол да бірден бір шешу деп ойлаймыз. Және де бізге енді өзіңіз бас кеше ғана бір мәлімет берді, мысалы алма өндірісі қаржыландырған бүгінгі таңға соңғы 5 жылдықтың ішінде алма бағасы бізде қымбаттаған жоқ, тұрақтанып отыр. Неге? Себебі мемлекеттен субсидия алады, иә? Субсидия алып, оны аяққа тұрғыздық. Сондықтан алма өндірісі бүгінгі таңға импортпен де, жоғары бағамен де бәсекелесуге мүмкіндігі бар. Сол сияқты біз келесі өнім, ет өніміміз бар, арғай сүт өніміміз бар, арғайсы жеке-жеке бағдарлама шығарып отырып, және де жылда мына инфляцияны қуатын бізде көктем, ерте көктемгі көкөністің бағалары, солын қаржыландырып, соның көбейте отырып, және де импортпен егер күресуге мүмкіндік беретін болсақ, менің ойымша баға өсумен де барлық толық мүмкіндіктеріміз бар. Енді қараңызшы, сіздің пікіріңізді білгім келеді. Мысалы, осы уақытқа дейін шаруалардың айтып келген мәселесі субсидияны тек ірі корпорациялар, ірі шаруа қожалықтар ғана алады. Көбінде, ал енді қарапайым шаруа қожалықтары, мысалы, қолында 15-20 мал бар азаматтар, мәселен, немесе 100-ге жоқ мал бар, шағын ғана егін аймағы бар азаматтар мұндай субсидияларға қол жеткізе алмай келеміз деп айтатын, иә? Осыған қатысты өзіңіз білесіз, Төлеутай Мырзаның тарапынан, иә, ауыл шаруашылығы министрлігінің тарапынан үлкен бір ұйымдар құру туралы, иә? Кооперативтер құру туралы ұсыныс тасталды. Бұл қолдаусыз қалды. Қазір тағы да сонда жеке шаруалар қолдаусыз қала ма? Қалай ойлайсыз? Мына жаңадан қосылатын 23 жылы қаңтарда қосылатын субсидия бағдарламасына сәйкес. Оны бүгін министр тағы да ол туралы хабардар етті. Қолдау жаңа бағдарламасының орнына ЕГИС жаңа ақпараттық жүйесі іске қосылып, 15 ақпан күні тіркеуден өтіп, 28 ақпан күні барлық ақпараттық жүйелермен интеграцияланып, наурыз айында Ақмола облысында пилоттық режимде өтті. 1 шілдеден бастап жалпы тегін іске қосылады деп айтты шаруаларға. Енді 1 шілден күтейік. Бүгінгі таңға шаруалар өзінің субсидиясын және мемлекет тарапынан көмек қолдау арқылы ақылы түрде өтіп жатыр. Және сіз айтқан енді біріктіре отырып, шаруалардың біріктірудің бір мәселесі бар, бұл өткізген өнімін өткізу арқылы кооперация. Әрине, идея жақсы, оның министрлікте тарапынан, бірақ менің ойымша министрлік бизнеске оны қалай жүргізу керек екенін ақыл үйретудің қажеті жоқ. Менің ойымша бизнеске қандай көмек керек екенін олар ұстанымын өзгерту керек. Өйткені бүгінгі таңға неге бұл біздің көріп отқан көмектерін көпшілігіне ойдағыдай шықпайды? Өйткені ол министрлік тарапынан ойланып шығарылған бағдарламалар. Яғни олар толық іске асу үшін ол ең бірінші тиімділік болу керек. Яғни бизнесмен
осы жерден пайда көріп, пайда тапса, ол кісі бұл жерге ақшасын салады. Ал тек қана біз енді оларда бағасын шектеу қойып, сатуына шектеу қойып, олмен біз бизнес дамытамаймыз, және инвестиция тартамаймыз. Сондықтан тұрақтылық болып, болашақта бізге әрдайым ең бастысы бизнеске тұрақтылық керек. Қайнарға, сіз ірі бизнес өкілдерін қорғайтын сияқтысыз. Жоқ, бұл ірі бизнес өкілдері, кіші бизнесіз, кіші бизнес өмірі жоқ олардың. Жоқ, бұл шағын жеке шаруа қожалықтарының басын қосу үшін, оларға бір жағдай жасау үшін жасалған идея ғой негізі. Иә. Иә. Неге оған қарсы болуыңыз керек деп айтқым келеді. Өйткені жеке шаруа қожалықтары мысалы сүт өндіреді үйде. 15 сиырынан, мәселен, оны сат алмайды, оны жаңағы бір орталық сатып алып отырса, өз бағасында, бұл тиімді болар еді ғой. Әрине, егер сол бұл жерде сол орталықты қаржыландырып, сол бірге отырып, мысалы бір ауылдың өзінің өңдеу үшін, сол жерде кәсіп орын ашу, соны қаржыландыру керек. Ал егер біз бүкіл шаруалар бірігіңдер, сендерге жалпылама ортақ несие береміз, сендер ортақтан кооперация жасаңдар, қайтадан колхоз істемесе, оған ешкім бірікпейді. Түсінікті. Түсінікті. Енді қайнарға тағы бір мәселе, соңғы уақытта әлеуметтік желілерде көтеріліп атқан жалпы халықтың ішінде де бір үрей қорқыныш, ол бізде азық түлік тапшылығы болуы мүмкін, аштық болуы мүмкін деген сияқты болжамдар айтылып атыр. Ол Ресей-Украина арасындағы жанжалға байланысты, Ресейге салынып атқан санкциялардың салқынның бізге тиюіне байланысты. Сіздің пікіріңіз болуы мүмкін ба бізде? Егер есіңізде болсаңыз, енді қаңтардан бері көп нәрсе өзгерді бізде Қазақстанда. Бірақ бұл уақытқа шейін айтылған нәрсенің көп шарасында шындық бар. Біз Қазақстанның іші 1 миллиард халықты тамақпен қамтамасыз етуге мүмкіндігіміз бар, потенциалымыз бар. Жер көлеміміз, мал саны және мүмкіндіктер. Қазақстан. Тек қана Қазақстан. Тек қана ауыл шаруашылық егістіктің алқабы 22 миллионнан 25 миллионға шейін гектарға егіс егілді отыр. Өндірілген өнім жақсы жылдары 20 миллион тонна ағаш астық өндіріліп, биылғы егер құдай қаласа көктем жағдайын беріп, осы министрлік айтқан көмек дер кезінде болатын болса, біз жоғары өнім алып, және де бұндай азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ете аламыз. Әрине, біз үлкен, біз баймыз, бізге аштық келмейді деп селқостық көрсетуге болмайды, әр нәрсеге дайындалу керек. Ертеңгі күні кім не болатынын ешкім білмейді ғой. Ал мынау қазіргі мынау мемлекеттік бағдарламалар сол қауіпсіздікті қамтамасыз сол тәуекелдерді жою үшін істелініп отыр. Түсінікті. Енді Ақтөбеден бізге жақында нан шығаратын зауыттың басшысы хабарласты. Оның айтуы бойынша ұн жоқ. Демек, біздің астық өндіруші компаниялардың экспортына тыйым салу керек, шетелге шығаруына тыйым салу керек дейді. Сіз қосыласыз ба мұнымен? Негізі бұл бойынша біз қолда біз депутаттық сауалдама жібердік, бірақ бұл жақта екі жақ нәрсе бар. Қазіргі бидайдың қымбаттауына байланысты бидай өндірушілерге экспортқа тікелей сатуға оларға тиімдірек. Яғни валютаға сатып, валюта жаңа теңгеміздің құлдырауынан және басқа тәуекелдерден құтылу үшін оларға сол жағын ыңғайлы. Бірақ сонымен қатар бүгінгі күні бізге екінші ішкі өндірушілерді қолдау мәселе шешілу керек. Өйткені ұн өндіруші біз осыдан 10 жыл бұрын тек қана орталық Азия емес бүкіл дүние жүзінде ең алдыңғы қатарлы ұн өндірушілердің қатарынан бүгінгі таңға кейін қарай құлдырап кеттік. Біздің барлық өндіріс қуаттылығының барлығы көрші елдерге көшіп кетті. Олар өз мемлекет тарапынан жағдай жасап, бидайдың импортына жеңілдік беріп, оңға шектеу қойды, соның есебінен өндіріс оларға көшіп кетті. Сондықтан бізде өз тарапымыздан өз өндірушілерімізді қолдау қажет деп есептеймін. Нақты ұн өндірушілерді, иә? Әрине, бізде әрбір өндірілген ауыл шаруашылық өнімін біз терең өңдеп экспортқа шығаруымыз керек. Шикізатты мүмкіндігінше аз. Но бірақ енді тек қана бір шектеуден екінші шектеуге біз шарттап кете беруіміз дұрыс емес. Экспортты жауып тастап, тек қана ішке өндіреміз деп, жоқ, біз тек қана өндіріп, ішке қарай береміз деп, ондай мәселеде асыра сілтеушілік болмау керек. Оның барлығы есеппен, баппен қарау керек. Өйткені мүмкін жеке компаниялармен арада бір келісімшарттар болу керек шығар. Бірінші ішкі нарықты қамтамасыз ету, содан кейін ғана белгілі бір бөлшегін міндеттеу, ішкі нарыққа сатуға міндеттеу. Бұл жерде ауыл шаруашылық министрлігі, бұл сол органның құзыретінде. Бұлар сол сараптама жұмысын жүргізіп,
бұл әрбір шаруаға да тиімді, өңдеушіге тиімді жағдайын қарастыру керек. Сол үшін олар министрлік болып, сол үшін олар министрлік болып отыр. Түсінікті. Көп рахмет Қайнар аға, бүгін студиямызға келіп, жақсы ақпар бергеніңіз үшін алғыс айтқым келеді өзіңізге. Ардақты ағайын, біз өздеріңізбен келесі жүздескенше қоштасамыз. Аман сау болыңыздар. Сөз кезегі менің әріптесім Мадина Алмолдинада.